Жаңатас қаласы өткен ғасырдың 60-шы жылдары Қаратау Жаңатас фосфорит бассейнінің белсенді игерумен және аймақта үлкен химияның дамуының арқасында пайда болды. Бірнеше жыл бұрын бұл қала депрессияға ұшыраған қалалардың бірі болған. Алайда моноқалаларды дамыту мемлекеттік бағдарламасының жүзеге асыру және перспективті тау-кен кешені жобасын жүзеге асырып жатқан Қазфосфат пен Еврохим компанияларының әлеуметтік жауапкершілігі оңтүстік Қазақстанның Кеншілер қаласына жаңа тыныс берді. Аймақтың дамытуындағы ерекше орынды Еврохим тыңайтқыштары және Қазфосфат ірі өндірістік кәсіпорындары алады. Олар өздерінің әлеуметтік жауапкершіліктерін көрсетеді. 1990-шы жылдардан бастап Еврохим Сарысу және Талас аудандарының әлеуметтік дамуына 24 миллион доллар бөлді. Компанияның қолдауының арқасында аудандарда жаңа мектептер, балабақшалар, мәдениет үйлер, көп қабатты тұрғын үйлер салынуда және су өткізгіш жұмыстар жүргізілуде. Жаңатас жел электростанциясы аймақтың әлеуметтік әл-ауқатына зор үлес қосады. 2020 жылдың соңында 83 қабатты үйдің ауласына 436 жарық диодты шамдар орнатылды. 2010 жылдан бастап Жаңатас қаласында өткен ғасырдың 70-ші жылдары салынған 15 үй қалпына келтірілді. Келесі қадам тағы 4 үйді қалпына келтіру. 2020 жылы бос көп қабатты үйлердің жанында баспана кезегін күткендер үшін жатақхана ашылды. 12 және 60 пәтерлі көп қабатты үйлер жөнделіп пайдалануға берілді. Сарысу өңірін газдандыру бойынша 3 жылдық жоба жасалды. 2020 жылы 14 елді мекен газға қосылды. Жаңатас қаласында Сарысу орталық аймақтық аурухана жедел және стационарлық медициналық көмектің заманауи стандарттарына сәйкес жұмыс істейді. Кеңейтілген және көп функционалды қабылдау бөлімі өмірі мен денсаулығына дереу қауіп төндіретін жағдайдағы науқастарға жедел медициналық көмек көрсетуді қамтамасыз етеді. Для нас очень важно здоровье нашего населения. У нас есть индикаторы, которых мы хотим достичь. Это улучшить качество жизни, качество здоровья, продлить жизнь. Надо следить за своим здоровьем, вести здоровый образ жизни, стараться не заболеть. Если случилась беда, если человек заболел или какие-то проблемы, вовремя обратиться к врачу и все же совместно с врачом заниматься своим здоровьем.